Ақшта жұмысыздық бойынша жәрдемақы алуға өтініш саны артты. Былтыр тамыз айынан бері көмекақыға өтінім берушілер қатары 242 мыңға өскен. Ал жыл басталғалы өтініштердің көлемі 2 миллионға жуықтады. Бұл туралы жергілікті еңбек министрлігі хабарлады. Олардың сөзінше, мамыр айында жұмыссыз халықтың үлесі 4%. Бұл кейінгі 2 жылдағы ең жоғары көрсеткіш. Сарапшылар мұны федералды резервтік жүйенің пайыздық мөлшерлемені төмендетуіне байланыстырады.